Şağırımızda Kazak tilin oktuu sapasın kamtamasız etuudegi pedagogikalık tajribenin inovatsiyalık bağıttarı men adistere atta 2 gündük forum ötüde. Kalalık bilim beru bölümü uyumdastırgan şarağa 500'den asa kazak tili mugalimder katıstı. Kazak tili men adibeti mugalimderinin kasibi kuzuretlilik dengeyin artırudu maksat etken forum offline jane kaşıktıktan ötüp jatır. 2 gündük şarada oktuudun tiyimdi adistere men täsildirin aykındau, okuşulardın funksionaldık sawattılığın damıtu tärizdi bağıttardagı teknologiyalar talkılandı. 2 bölümden turat bizning forum 12 mamırda bugün hazır dialogtik alanga ötküzülüde. Jalpı dialogtik alanga qalalık bilim beru bölümünün başçısı Samal Osman kızı, sonmen qatar Павлодар қаласы өңірінің Павлодар өңірінің үлкен жоғарғы оқу орындарынан көрнекті ғалымдарымыз қатысуда. Опекен Сағындықұлы, Тұрайғыров университетінің профессоры Айман Файзулла қызы, сонмен қатар тіл орталығының басшысы Кенжікова Шолпан Тоқтырбай қызы. Жыйынға әдіскерлер мен ғалымдар тіл жанашырлары қатысты. Ғалымдар бүгінде әдістемелердің саны емес, сапасы керек екен және қатып қалған қағидадан шығу қажеттігін тілге тиек етті. Сондай-ақ еркін қарым-қатынас болмағандықтан оқушылардың тіл байлығының жоқтың қасы екенін өкіне жеткізді. Мен қазір сабақ жоспарына қарап кезе таң қаламын. 2 апта сабақ жоспарларыңыз бар. Барлықтарының сабақ жоспары егіз қосыдай. 87-ші, 86-шы жылдары мектепте жұмыс істеп жүрген кезде бізге былай істейтін. Мектепке сабаққа кіргеннен бастап, шыққанға дейін кәсіпкер жасаңдар дейтін. Сабақтың мазмұнын жасаңдар дейтін. Қазір сол сабақтың мазмұны жазылмайды. Тимур Ульяновтың мектепте жұмыс істеп жатқанына 2 жыл жоғары оқу орнынан теорияны ғана меңгеріп шыққан жас маман білім ұясына алғашында жүрексініп барғанын жасырмады. Біздің мектептің бір жақсы жері мектебімізде жас мамандар мектебі деген бар. Онда 38 мүшесі бар. Негізгі мақсаты ол мұғалімнің кәсіби қалыптасуындағы әдістемелік және әлеуметтік көмек көрсету. Ұлты орыс болғанмен қазақ тілін жетік меңгерген мұғалімнің жанына балалар үйір көрінеді. Бүлдіршіндерді ұстаздарының тілді үйрену әдісі қызықтырады екен. Өзім орыс ұлты болғаннан кейін балалар нөлден қызығады. Қалай сіз орыс болып қазақша сөйлейсіз? Сол себепті өзіме жақын болады балалар. Және де басты мақсатым ол теориядан көрі сөйлеу әрекеті. 5 секция бойынша жұмыс істейтін форумда педагогикалық шеберлік орталығының тренерлері сабақ өткізбек. Гүлсара Маликова, Әмір Ерланұлы, Ертіс ақпарат.